Сәлем достар, сіздермен бірге Аза KZ. Бүгін мен жаңа ойын ойнайтын боламын. Мен деген көп уровеньде тастаған, міне. Көп уровеньде. Мынаған келем, осыны ойнайық. Міне. Мына бір рекламалар өте жіберді. О, жақсы болды. Мә, осы бір уровеньді танымай қойдым. Бірақ қиын уровень өзі. Давай, газ. Міне достар, мына жерден мен қорықпай өте аламын. Ал мына жақта опасный болу керек, өйткені мына жолдардан ұшып кетсең біттің. Ай, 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 ай. Міне достар, осылай ұшып кетесің. Қайтадан бастаймыз. Міне достар, мынау тағы да қандай айы? Так, мынау такси ғой достар. Мынаны жазып аламын ғой деймін, иә? Так, міне. Ботқа адам екен мынау. Установить етемін, өйткені қызық екен. Так, достар, міне. Так. Мен бұны жазу үшін бір ойындарды удалить етуім керек. Так, мынау болмай ма? Жетпейді, иә? Мынаны удалить етемін ба? Жоқ, болмайды. Жетпейді. Мынау. Ойбай, мен бұны жазбаймын онда, достар. Так, міне. Рестартты мен бастым ғой. Достар, міне. Ой. Міне. Давай уже. Міне. Мына жерден қорықпай өтем. Е, достар, көрдіңіздер ма? Теуге чуть-чуть қана қалды. Сондықтан смело лайк басыңыздар. Теуге чуть-чуть қана қалды. Тиген жоқ еще. Міне, достар. Ей, құлама, уф. Достар, осы ойын видеоға смело лайк басып кетіңіздер. Өте керемет мына. Осы ойын жазып алыңыздар. Қызық, басындағы уровень спокойно болады. Содан соң өздеріңіз көресіздер. Қиындайды анау енді. Жаман қиындап кетеді. Мынау вообще қиыны. Мындай вообще жүрудің өзі. Міне қорқасың тіпті. Міне достар. Бұрыл, бұрыл, ақырын. Міне, вот мына жерде қорқудың керегі жоқ. Кішкене ғана қорқудың керегі жоқ, әрине. Міне, міне, уф. Мына домалақтың ішінде енді қорқудың керегі жоқ. Ол жерде газды басып кете береміз. Міне, өте әдемі. Ал енді тоқтаймыз. Есть. Ай. Ай, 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 ай. Достар, мынаған тимеуіміз керек. О, тиген жоқпыз. Міне, достар. Секіреміз. Мынадан өтеміз. Все. Так, міне. Бұрыл. Достар, бұның басы қиын, аяқ жағы оп-оңай. Просто мынау қатпаса оп-оңай да. Осылай қатпай жүре берсе өте керемет, әдемі. Өзіме ұнайды осылай қатпаған. Міне, достар. Ал міне финишқа келдік. О, достар, мен құттықтаңыздар. Мен финишқа жеттім. Мынау керек емес бізге. Е, әрең тоқтады ғой. Міне, достар, осылай қатады. О, 35 мың берді бізге. Осымен жүре береміз. Міне, бағанағы. Міне, новый уровень. Кәне, көрейік, достар. Осыны сіздермен бірге өтейін. Так. Жоқ, мынау да бізге керек емес. Маған өзі сондай ойындар ұнамайды. Жек көремін сондай ойындарды. О, бірінші жақтан ақ домалақ. Давай, газ. Өте керемет, достар. Мынау жол ма? Иә, жол. Мынаған мен кеттім. Или жол емес пе? Достар, мынау жол емес. Давай былайынан кетіп көрейік. Йо, достар, құлап кеттім. Так, ой. Ой, бұны мен ойнамаймын, қызықсыз бұл. Мен шықтым, достар, бұдан вообще-то. Ой. Музыка ұнайды, бірақ мына ойын ұнамайды. Ой. Қызықсыз, достар. Мына слишком спокойно, ана біздікіне қарағанда. Мен рестартты бастым, достар, вообще-то, иә. Давай, кеттік. Разгон. Міне. Так. Мына жақта жол жоқ мүлдем, достар. А, көрдім, достар, жолды. Достар, міне, өте қызық. Уху! Ей, ақырын. Е, достар, жол бар екен ғой, мен секіреміз бе деп ойлап қалсам. О, өте керемет скорость, да? О, жақсы болды. Осындай жек көремін, достар. А, есть. О. Эй. Все, болды. О, керемет, достар. Қызық ойын мынау, достар. Ей, тоқтама. Все, достар. Міне. Керемет өттік, иә? Оп оңай екен, иә? О. Мынау енді оп оңай болды алдыңғысына қарағанда, достар. Оңай, оңай ғой анау алдыңғысына қарағанда, достар. Ал енді 12-ші левел раунд. Мынау да ұнамайды маған. Ондай видеолар жек көремін, рекламаларды. Так. Мына жерде сразу разгонды аламыз. Не? Жоқ, қадалып қалдық, достар. Ай, достар, құлап кеттім. Той, қазір реклама болады. Ей, мен бұған кір деген жоқ. Достар, осы етіп қуып кетеді ше, достар. Ой. Ұнамайды осындай маған. Машиналар жаман қояды неге, достар? Ё-ма. Ұнамайды маған. Қайтадан. Жетпесе ғой, иә, достар. Мә, керемет, иә. И давай, газ, газ, газ. Ақырын. Осылай жүре берсін. И тоқта. Уф. Достар, міне. Давай разгондаламыз, достар. Ақырын. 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 Уф. Ақырын. Ой, ақырын десе. Достар, міне. Мынадан ақырын өтеміз. Есть, достар, өтіп кетті. Е, мынау ана дейтін. Ай, достар. Достар, мен осымен видеомды аяқтаймын. Видео ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, каналға жазылып кетіңіздер. Каналға жазылып кетіңіздер. Смело, смело лайк басыңыздар. Көріскенше. Көріскенше, достар.